сот өз қаулысында әкімшілік бұзушылық туралы хаттамамен анықталған дәлелдемелер ретінде нақты деректерді жоққа шығарған. Істің ондай тұрғысында аталған хаттамалар заңға сәйкес шығарылмаған. Кодексінің 840 бабының бірінші және екінші тармақшаларына сай, бірінші саптағы сотының екінші маусым 2017 жылғы қаулысын көші жойылып, олардың шағымын қанағаттандыру қалдыруға жатады. Шымкент қалалық әкімшілік істер жөніндегі мамандандырылған сотының екінші маусымдағы қаулысына Абай аудандық прокуратурасының келтірілген наразылығы осыған саяды. Хаттаманың процессуалдық рәсімделуінің заңдылығына қатысты сот процесінде айыпталушы тараптың қорғаушысының да сұрағы көп болды. Сіз айтыңызшы, мына протоколда Полатов келіспеймін деп жазғаны рас па? Полатов келіспеймін дегенде почерксіз түсініксіз ол жерде. Хаттаманың түп нұсқасы да менің екінші экземпляр. Ол жерде Полат Мырзаның өзінің ауызша сөзбен айтқаны, олар болды, келіспегенде қайда барам мен, ақыр болар болды ғой, ертең көреміз қағанды. Келіспеймін жазғаны сол жазды ма осында? Ана келіспейміз, ана ерде почерк өз ашып жазуға ұстан ба? Жазды ма осы хаттаманы келіспеймін деп? Ол жерде келісем деп айтып тұрып жазды жазғанды. 3-25 минут өткен кезде осы хаттамаларын толтырған негізсіз. Себебі тоқтатады Мейірхан Ахимов. 20 минуттен кейін, 15-20 минуттен кейін келетті, Бегман көріп, хаттаманы толтырады. Амына азаматтық құқықбұзушылық туралы кодексінің 802 бабының бірінші тармағына сәйкес протоколды тек қана өкілетті лауазымды тұлға толтыру керек, кім обнаружить еткен болса. Не себептен? Өткенде бірінші саттағы сотта Ахимовты айтады, менің қолымда хаттамалар болған жоқ дейді. Протоколым болмады, содан кейін мен толтырамадым дейді. А сонда 12:30 мен 3:30 арасында 3 сағат уақыттың ішінде протокол алып кеп, или болмаса Бегманнан сол протоколды алып өзі толтыруға оларға не кедергі келді? Тараптар толық тыңдалды. Прокурор Нұржан Полатовтың өзі белгілі себептермен сот алқасына қатысқан жоқ. Сонымен сот үкімі де оқылды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқықбұзушылық туралы кодексінің 839 бабының 1-ші бөлігінің 4-ші тармағын басшылыққа алып судья қаулы етті. Шымкент қаласының мамандандырылған әкімшілік сотының 2 маусым 2017 жылғы қаулысының күші жойылсын. Полатов Нұржан Салыхановичты Шымкент қаласы ішкі істер басқармасының жол полиция патрульдік полкының 3-ші рота аға сержанты Бегманын 6 мамыр 2017 жылғы 073-14-12 және 073-14-13 санды әкімшілік құқықбұзушылық туралы хаттамаларының заңсыз деп танып өндірістен тоқтату жайлы шағымын қанағаттандырусыз қалдыру туралы жаңа қаулы қабылдауға. Прокурордың наразылығы осы бөлігі қанағаттандырылсын. Бұл іске қатысты алғашқы сот сатысында тергеп тексеру әлі де жалғасып жатыр, дейді жауаптылар. Бұл жағдайда бұл істі қарау барысында анықталады. Әкімшілік Шымкент қаласы мамандандырылған әкімшілік сотында істі қарау барысында мән-жайға тиісті түрде баға беріледі. Қазіргі кезде оның кінәлі еместігі қаралып жатқан жоқ. Әкімшілік хаттамаға берілген, сондықтан бірінші сатылы соттың шағымды қарау барысында міндет түрде хаттаманың процессуалдық жағына мән беріп қаралып шешім шығару керек еді, істі тоқтатпау керек еді. Себебі іс бүгінгі күні бірінші сатылы сотта қарау барысында. Жанар Есенбекова, Марат Дәулетов, Дилшат Адашев, Отырар телеарнасының жаңа.